Біздің жеріміз материалдық өркениеттің көптеген дүниелерінің пайда болған орны. Бастау бұлағы десек, асыра айтқандық емес. Қазіргі қоғам өмірінің ажырамас бөлшегіне айналған көптеген бұйымдар кезінде біздің өлкемізде ойлап табылған. Ұлы даланы мекен еткен ежелгі адамдар талай техникалық жаңалықтар ойлап тауып, бұрын соңды қолданылмаған жаңа құралдар жасаған. Бұларды адамзат баласы жер жүзінің әр түкпірінде әлі күнге дейін пайдаланып келеді. Көне жылнамалар бүгінгі қазақтардың арғы бабалары, ұлан-ғайыр Еуразия құрлығындағы саяси және экономикалық тарихтың беталысын талай рет түбегейлі өзгерткен туралы сыр шертеді деп жазады тұңғыш президент. Ал енді ұлы дала өркениетін біз толық танып, оған әділ бағасын бере алдық па? Тәуелсіз елдің ұрпағы өткенімізбен қалай мақтанады? Мақпал Мадиярова таразылады. Тарихының тамыры терең. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың сөзімен айтсақ, мәдени жетістіктер шоғырының бәрі осы кең байтақ өлкеде пайда болып, содан кейін батыс пен шығысқа, күнгей мен теріскейге таралды. Бұл жай сөз емес, археологиялық қазба жұмыстарының нәтижесінде дәлелденген нақты деректер. Әр тарихи кезеңде біздің еліміздің қазақ жерінің әр дәуірде өркениетке қосқан үлесі ерекше. Мысал айтсақ, қола дәуірі. Қола дәуірінде Қазақстанның үлкен шикізаттың ортасында отыруы, мыс пен қалайының орталық Қазақстанда, әсіресе шығыс Қазақстанда, бұл шикізат іздеген басқа көрші халықтардың, деп айтайын, солардың осы елмен байланыс жасауына, айырбас жасауына, бір-бірін коммуникация жасауына әкелген. Сондықтан да біздің осы орталық Қазақстаннан шыққан шикізаттардың анау Ираннан, немесе Афғанстан, Үндістаннан табылып жатуы, яғни сол жақта жасалған заттар, немесе бізде жасалған бұйымдардың құрамына табылып жатуы ғажап емес. Археолог тарихшы Ақан Оңғардың айтуынша, Еуразия жүрегіндегі далалық белдеуде орналасқан қазақ жері 2,5-3 мың жыл бұрынғы өркениеттер мен мәдениеттердің ықпалында болмаған, керісінше қайнар бастауында тұрған, оларды байланыстырған. Біздің түсінігімізде әбден қалыптасып қалған қазақтың жерінен, мысалы археолог ретінде айтатын болсам, бір жәдігер тапсақ, бәрін мынау үндіден, Қытаймен, парсымен байланыстырып жатамыз, сол жақтан келген импорт деп жатамыз. Керісінше біздің оларға, ол өркениеттерге әсеріміз, ықпалымыз пайда болуына, дамуына, баюына осы жағын ескермей бермейміз. Мысалы айтқанда, сақтармен басқа әлемнің арасында байланыс деген сияқты. Сақтардың өздерінің парсылардан бастап басқа империяларды құруға негіз болғандығын айта білмейміз. Сондай ақ кейінгі жылдары табылған тарихи жәдігерлер біздің бабаларымыздың өз заманындағы ең үздік технологиялық жаңалықтарға тікелей қатысы бар екенін айғақтайды. Мысалы, шығыс Қазақстандағы Елеке сазы жазығынан табылған таза алтыннан құйылған бұйымдардың жасалу технологиясы зерттеушілерді таң қалдырған. Сол заманның зергерлері диагоналы 1 мм болатын алтын моншақтарды тесіп, киімдерді безендірген. Бүгінгі таңда осы 30 жылдықтағы біздің ғылымның, әсіресе тарих археология ғылымдарындағы жетістіктер көзбен көріп тұрған институты дейміз, сол қалпында қоныстардан, қалалардан, обалардан табылған заттар бұның бірден бір дәлелдігін, яғни біздің 2,5 мың жыл бұрын үлкен жоғары технологиялы дүниелердің болғандығын, тіпті оны қазіргі өзінде біз мысалы пәнаралық зерттеулер жасаймыз археолог ретінде, сол кезде тіпті құпиясын, технологиясын таппай жатамыз кейде. Ұлы дала төсін мекен еткен көшпенді халық асауқатты да түрлі технологиямен дайындаған. Оны да ғалымдар дәлелдеп отыр. Ұлттық музейдің өзінің экспедициясы нәтижесінде біз қазір 250-ден астам тағам таптық елдің ішінде. Мысалы, енді түрі деп айтпай ақ қояйын, 250-ден астам тағам. Ал енді біздің түсінігімізде әлі күнге дейін бар, біз еттен, қымыздан басқа тамақ жоқ деп есептейді. Сонда халық мына үлкен далада 7-8 климаттық белдеуде қалай өмір сүрді? Осының бәрін ойлануымыз керек. Мысалы, айтайын тағы да археологиялық 2,5 мың жыл бұрынғы қышқұмарадан тапқан, ішінен тапқан нені Жапонияда зерттеу барысында, ыдыстың ішіндегі нагар дейді, соны алып зерттеу барысында ішінде тары табылды. Сонда сақтардың тары да жегендігін көрсетіп отыр. Тары деген бізде әлі күнге шейін қолданамыз тағам ретінде. Яғни тары мен және де сүттің несі майы сақталып отыр. Сонда бұл каша сияқты бірдеңе қойыртпақ, қаймақ бірдеңе болып тұр ғой.
осы қандай дүниелер болды. Ал біз білеміз сақ десесіміз ғой, ет жеген бір жабайлар көз алдымызда естеді. Ал ана технологияның бәрін олар қайдан әкелді, осын бәрін біле бермейміз. Жібек Сыздықова Мәскеудегі Ломоносов атындағы университетте кафедра меңгерушісі, тарих ғылымдарының докторы, профессор. Ғалымның айтуынша, ұлы дала мәдениеті жаһандық өркениеттің басым бөлігін құрайды. Өйткені адамзаттың игілігіне жараған ірі өнертабыстардың авторы ұлы далада өмір сүрген. Например, домашние лошади. Мысалы, ұлы даладағы көшпенділер жылқыны қолға үйреткен, садақты, шалбарды ойлап тапқан. Бұл деген далалық өркениет қой. Өкінішке орай, еуроцентристік көзқараспен өмір сүріп келеміз. Бай тарихымыз өз деңгейінде бағасын алмай жатыр. Дегенмен, қазақтың бай мәдениетіне, тарихына қызығатын шетелдіктер жоқ емес. Ал бұл Польшада тұратын Радек. Оны қазақтың қара домбырасы қызықтырған. Фейсбуктегі теңіз қуаты парақшасында жарияланған Радек туралы материал көп адамды сүйсінтті. Радек оңтүстік Африкада Кейптаунда дүниеге келген. Америкада тұрған 2017 жылы ата-анасының қызметіне байланысты ол отбасымен бірге Атырауға көшіп келген. Қазір Польшада тұрады. Қазақстанға көшіп келгенде әкем маған бұл елдің тарихы, мәдениеті туралы айтты. Сөйтіп менің домбыраға деген қызығушылығым артты. Құрманғазы, Ақ келіншек, Адай күйлерін жазғанын білемін. Қазір Польшадамыз, ұстазымнан Skype арқылы сабақ аламын. Карантин кезінде Абайдың көзімнің қарасы әнін үйрендім. Менің есімім Хеймиш. 2017 жылы Атырауда жұмыс істедім. Ал бұл Изабелла, Радектің анасы. Радек музыканы жақсы көреді. Домбыра үйренім деген идеясын қуана-қуана қолдадым. Ол қазақ мәдениетімен танысудың керемет жол дередім. Сөйтіп ұлыма домбыра сатып алып бердім. Шетелдіктердің өзін таң қалдырған, қызықтырған әдеби жауһарларымызды, фольклорымызды, далалық философиямызды бүгінгі заманға лайықтау, ғылыми негіздеу бүгінгі міндет. Ол үшін ұлттық мәдениетті зерттеп жүрген ғалымдарды, ұлттық мұраны сақтап келе жатқан мұрагерлерді, оны насихаттап жүрген қауымдастықтарды мемлекеттік деңгейде қолдауымыз қажет, дейді археолог Ахан Оңғар. Зерттеу үшін қолдау, яғни ғылыми негіздемесіз ештеңе жоқ. Мұрагер ол тікелей соның ұрпағы, яғни аутентикалық барлық мәдениетті сақтап отырған адам. Үшінші және қауымдастық осын насихаттап отырған мекемелер. Төл мәдениетінің керек екен қауымдастықтар бар. Мысалы және айтам, ылғи да айтам, Қазақстан қолөнершілер одағы бар, саятшылар одағы бар, ұлттық ат спорт түрлерін дамыту одақтар бар, тағысында одақтар бар. Бірақ олар өз қаражатымен, тапқан қаражатымен, өз бетінше қызмет істеп жатқан жағдайлар бар. Міне осыларды және үкіметтік емес ұйымдар ретінде ылғида қолдау керек мемлекет деңгейде. Елбасы сөзімен айтсақ, ұлы дала халқы ежелгі және орта ғасырлардағы аса маңызды сауда қатынасының басты дәнекері саналды. Ұлы далада Әл-Фараби мен Яссауи, Күлтегін мен Бейбарыс, Әзтәуке мен Абылай, Кенесары мен Абай сынды ұлы тұлғалар шоғыры дүниеге келді. Ұлы даладан әлемнің түкпір-түкпіріне түркітектес тайпалар мен халықтар тарады. Бүгінгі ұрпақтың міндеті түркі халықтарының қара шаңырағы, ұлы даланың бай тарихын, мәдениетін, көне сарынын сақтау, дәріптеу, болашаққа жеткізу. Мақпал Мадиярова, Тоқтар Терлікбаев, Жетігін.